түсінеді, бұл айтып отырған сөздеріңіз. Бұрын түсінбес, бірақ негізі мен басқа адамдарға да, үлкен жас келіп қалған адамдарға айтам, бақыт не деп қоямын да. 90-ға келген бір кісі бар. Бақыт деген не дейді? Бақыт деген жаңағы мен балашағам сау болғаны дейді да, ауырмағаны, тірі жүргені дейді. Соларды жаңағы үйлендіру керек, соларды жаңағы адам қылдыру керек деген сияқты әңгіме айтады да. Бірақ жаңағы жануарлар. Жануарлар да сондай ғой. Олар да? Олар да сол. Бақытты иә. Олар да сол. Онда бақытты. Өзінің бақыт деген баласын қорғайды. Өзінің баласын үшін бәрін істеуге дайын, да? Бірақ біз адамбыз ғой. Біз одан биік болуымыз ғой бақыт. Енді оны бұлай бізді ол бақыттан бізде биік болу керек. Адамның мына мақсатын білу керек. Адам не үшін жаны? Адамда құдайлық болмыс бар. Бізде ана бақыт деген жаңағы жануарлардың бақытымен тең болып тұр. Иә, құдайлық бізде құдайлық сипат болу керек. Міне Құранда соны айтқан, ол деген біз сендерді жараттық деген, біз сендерге несібе береміз деген, біз сендерді қараңғылықтан жарыққа шығарамыз деген да. Біз деген не? Осы бүкіл Алланың көркем есімдері, мына жақсылық жаратқан қадірі, мына 99 есім, соны меңгеріп, сонан кейін 101 атты пәледен деген. Мына қарап қазақты бар ғой, 101 атты пәледен сақта дейді. 1000 атты қатерден сақта дейді. 101 деген не? Анау соның ішінде 99-ның есіміне енді 100 үшеуге болып тұр ғой. Сенің ойлау, есту, көру қабілетің. Үшеуге қосылды ма? Әр адамның индивидум. Сенің ойлау, есту қабілетің саған берген жалғыздығың осы. Сенің мөрің тұр міне, мынада тұр. Сенің ерекшелігің, ойлау есқайын, соны мерін бе 101 атты? 101 болды ма? Енді соны меңгергеннен кейін сен өзің 101-сің. Бірсің. 100 Алланың жүзіне бір боп қосылдың. Міне қарашы санда тұр ғой. Сондықтан соны Алланың бірлері көктен бүкіл Алланың бір денесі. Міне бір денесі Алланың, бір денесі аспанда тұрған жұлдыздар. Осы жұлдыз арқылы күнде шығады, басқарылады. Жұлдыз арқылы айда басқарылады. Жұлдыз арқылы жерде бүкіл тіршілік басқарылады. Бәрі жұлдызбен басқарылады. Жұлдызға біз бағынамыз. Сонда сен енді жұлдызың жану керек та, бақ деген сол. Сен көкте жұлдызың жану керек. Міне. Сонда сен бірге айналасың, сен сонда Құдайдың құлы боласың, сен сонда иманың да кәміл болады, соған жетесің. Оған жету үшін несем? Мен енді осыны сұрадым. Мен де бір несем? Осы ата жолына келгенде бір ерекшелігім, бірақ неге сұрамай, мысалы Шыңғысхан қайда десе, мен енді соны Шыңғысханды сол намазынан сұраймын да, ал Шыңғысхан баба мына келден маған түсіндір айт деп. Яғни әулие өмірлерінің басына барып сұраймын да. Ағыл қандай болған кезде ағылдың басына барып сені кім өлтірді деп солай сұраймын да, тікеден төтен сұрақ қоямын кәдімгі өзім іштей. Кім қалай болды деген сөйтіп осы туралы мен мына бақ туралы сұрақ қойдым да. Мен қашан өзім бақытты сезінемін дедім да. Сол кезде бірден батамен жауап келді. 83 жасқа жетесің деді. Сол кезде өзің артыңа қарап, шынында мен бақытты екенмін деп ойлайсың деді. Міне. Сондықтан енді қазіргі жағдайдағы менің осы бақыттым дегеннің өзінде онда жалғандық бар. Міне. Яғни қазіргі яғни қарыз жұрт айтады, тоқ берген бақыт дейді. Қаншама нені қалай оған тікелей не деп ана кітап жазып жатыр, не болып жатыр. Әйтеуір Құдайға шүкір балдарым бар, немере өсіп жатыр. Тыныштық бар, ағайын туғандарын қарасам біздің отбасында бір берекет бар ме? Менің арасында сынақ бар ғой, оның бәрі солай болу. Оның бәрі бақытқа берін. Енді сырттай қарағанда мен енді бақыттымын да. Бірақ жоқ, ол әлі бақыт дегенді мен әлі сезінемін. Өйткені неге? Менде әлі қарама-қарсылық тұр. Менде әлі орындалмаған аманаттар тұр. Менде әлі қарашы, халқым, Абай атамыз айтқандай, халқың адам болған қайда болып алайын дейді да. Мен жалғыз өзім қазір халық осындай болып жүрген кезде мен бақыттым деген ақымақтық та. Мен халықпен енді мысалы сендермен бірге бақытты боламын да. Сонда 83 жасқа жеткенде міне 83 жеткен қазақ халқы мынандай осыны иманға келеді. Қазақ халқында оны арам нәрсе деген көрінбейді. Мен солай ойладым да. Арам нәрсені көшеде көрмейді екенсің, аналардың жамандығын көрмейді екенсің, сол кезде мен шынында 83 қой, сол кезде мен түсінеді екенмін да, шынында мен осыған бір мен де үлесімді қостым, мен бақыттымын деп. Міне солай болсын. Негізі енді адам болғаннан кейін біз жаңағы малдық бақыттан биік, әрқашанда биік болу керек. Әрине біз ғылым малдық деңгейдегі көтеріліп барып адам болу. Енді сол ғой, бізде ғылым болу керек. Не нәрсенің де қадірін білуіміз керек та. Жаманның да қадірін білу керек. Біз қадірді жоғалтып алдық. Қазір мысалы, мына ел билікті, мына елбасының қадірі ғой. Қаншама нәрсені осы не қылды, қанша ертең бәрі оның арқалап кетпейді ғой, қалды. Астананы салды, осының бәрі Құдайдың берген аманатының орны қадірі. Солсын қадірін білуім керек. Бірақ енді оның қадірсіздігі бар елбасымыздың, ол нені шапырасының шырағын өсірді, жұлдызын. Мінекей. Яғни иманды халықты имансызға айналдырды. Мінекей. Бір жағынан дүние туралы көп іс атқарды, көрді. Екінші жағынан имансызға айналды да, сосын бүкіл ел біліктің бәрі тобырға айналып кетті.
ақыл жоқ. Ең қарап отсаң, ең мынау осы әкімдердің ішіндегі ақылды, мынау осы деген өз дәрежелі жас келген Сапарбаев қой. Сол Сапарбаев енді ақжаулықпен күресіп отыр. Қай өкінішті дейді, анам бәрі орамал тартып мен соны қалай жоям деп отыр да. Ол сонда оның бақытсыздығы. Олар деген жаңағы араб нәсіліне жалған. Сол ғой, сол өні ғой, сол мына Сапарбаев енді бақытсызға айналды деген. Ел билікте отырғандардың бәрі. Қарындасым, қай қаладан хабарласып тұрсыз? Мен Астана қаласынан хабарласып тұрмын. Астана қаласынан. Негізі біздер Астанадамыз. Сіздің бақытыңызға орай деген қазір мен осы сұхбат жазып отыр едім мына үлкен кісінің қасында отырмын. Қазір сізге сол жауабын айтсын. Армысың? Қарындасым, мындай қызым боласың ба? Қарындасым, бұл енді қазақ халқына келген бір осындай бір үлкен бір сынақ бұл. Мына Құранның қадірін жоғалтып алудан пайда болды да, дұрыс, сен мешітке барып Құран оқыттың, бар амалдарын жасап атқан шығарсың, бірақ сонда да сол әкеңе өз айтып атып, маған Құран жетпей жатыр деп, ол неден пайда болды? Сол жасаған үйлерге шақырған халық дәретсіз келеді, Құран оқылған кезде сол Құран оқушы имамның өзі мына жеті атамен жалғанбаған, әруақпен жалғанбаған болса, ол мына екі орта мына паштальон дейді ғой, қатшы. Қатшылық қызметін атқара алмайды, жеткізе алмайды, ол арқылы өте алмайды. Сосын ол енді ол түбінде сенің берген садақаңда бүкіл неңде оның бәрі зая кетпейді, Алла тағала оның бәрін есебін береді. Бірақ осының енді біз ата жолында төте жолы бар енді. Құдайдың хикметіне сіз енді осыны халықты мына естісін, көрсін, кейін осыны айтарсыз. Мынандай қылыңыз, ата жолының қоры бар, осы нөмірге WhatsApp-қа шығыңыз. Сөйтіп сіз өзіңіздің неңізді, мен сізге ата жолының қорының нөмірін беремін. Соған 21 мың теңге, жеті ата өз жұртың, жеті ата қан жұртың, жеті ата нағашы жұртың есемінен деп, 21 мың теңге ақша салыңыз. Өзіңіз, сосын, 21 мың теңге ол деген құрбандық. Сосын іштей тілек тіліңіз. Сосын не ойың бір, тілегіңіз, тілегіңіз. Сүнде сосын маған сол WhatsApp-қа өзіңіздің үш сол мына күйеуіңіз болсын, басқа болсын, қандай әруақтарды білесіз, жеті атаны қалып қоймасын да, ол неге кеткен. Соның бәрін сіздің жіберіңіз. Тізімін жіберіңіз, мен сол күні сол аруақтарға қатым құран шығарамын. Қатым құран шығарғаннан кейін, енді сізде абай болыңыз, мына киім, бас киім болсын, орамал болсын, жең болсын, етек болсын, аяқ, сондай дәретпенен түнде де дәрет алып жатыңыз, бір үш күн, төрт күн, бір жетінің ішінде хабар келеді. Әкеңізден хабар келе ме, онан жоғарыдан келе ме, әйтеуір бір өміріңізде хикмет жағдай болады, жаңағыдай әкеңіз мынандай мазалаған қояды, ол бірінші, ол заңдылық. Аян береді. Аян береді, сізге рахметін айтады, тағы да сізге тапсырма береді. Көрдіңіз ба, сол жеті атам тағы не істеу керек әрі қарай? Осылай жетіледі. Бұл енді осы тағдырға жалғанын дейді. Қазір тағдырға жалғанын тұрған осы Құранның хикметі Алла тағала осы ата жолында берген, сол Құран, біз соны халыққа дәлелдеп көрсетіп жатырмыз. Жақсы, сол амалды орындаңыз, сонан кейін сосын соны не көрдіңіз, осыны халыққа айтуыңызға болады, жазуыңызға болады, таратыңыз өздеріңіз. Осылай болады екен, дұрыс еместің дұрыс, бұрысты бұрыс деп айту керек. Қарындасым, соңында мен хабарласарым, осы телефон болсын, WhatsApp-та айтарым соған кісінің, үлкен кісінің қасына. Осы нөмірі, бай, WhatsApp нөмірін жазын. Хабарласарым, жақсы. Міне осы жағдайды, осы жағдайдың құтырғыты тағына дай өтті. Мынау қазіргі, мына Құранда тұрғанда, біздің қазір нені менің? Анау имам да жақсы, әйтеу жақсы айтып жатыр, ұятты бол дейді. Анау сопыларда, тарихатшыларда айтып жатыр, пірге қосын, бәрі жамандық айтып, адам болайық деп жатыр да. Ел билікте біз рухани жаңғырайық, адам болайық деп жатыр, білімді болайық деп, бәрі дұрыс қой. Бірақ осылардың бәрінің несі төрешісі уақыт болу керек та. Уақыт деген ол Құранмен байланысты. Уақыттың ішінде Құран бар. Сондықтан енді оны біз неге уақытқа, осы төреші Құранға жүгінуіміз керек. Осындай жағдайда қай жерде Құранның хикметі бар, яғни солар дұрыс жүріп жатыр деген сөз. Міне бақыт туралы сөйлеп жатырмын. Осы бақыт деген хабарласты. Яғни бақыт деген бақытты болу үшін аруақтарда да бақыт. Өлі ризымай тірі баймас дейді міне.
Өлі үрімі саған кеп тұрғанмын. Я, өлі, аң көрің бі? Қанша ол мүмкін, өмірінде жақсы жар, күйеуде бір, бала шағасы барды, бірақ әкесінің ғана қабар көрін, ол өзің бақытсыз сенің болады, әкесі бақытсыз қой, көрің бі? Қабар келіп тұр. Келіп тұр, енді, маған өзіңді. Енді соған көмектесек, ал енді қарасаң, енді кеше тағы маған Алматыдан хабарласы батыр. Мен дейді, Қытайдан келген қазақ едім, дейді, осындай қан тоқтамай атыр дейді, докторлар таба алмай атыр, сүйтіппен сізді тауып алдым дейді, мен көрдім, осының шапағаты. Тауып алдым, мен сіз қандай жәрдем бересіз дейді, мен айналайын дедім, Құдай жәрдем береді. Мен Құраннан сұрасам, 40 рет ясин мен дем салу керек дейді. Мен саған келген Алматыға барып дем салмаймын ғой. Енді Құдай сізге саған дем салады. Ол үшін енді сен Құдаймен саудаласы дедім. Ол қалай дейді, 21 мың теңге, сен ана садақаң сал, мен сөйтіп маған дізім бер деп. Мен шешем, әруақтарын, шешем Қытайда дейді, шешем Қытайда қалып еді, мені білмейін дейді, білгенің жазды едім, да? Солмен не қып еді, солмен білгенімен жазды, енді бір-екі күнде қабар келетін жар, өзі қанда тоқтайды, демден қалады, сонда ол не? Ол әруақтың ризалығы. Бұл неді? Ол менің кереметтігім емес. Бұл қазаққа, Алла Тағаланың берген осы нығметі ғой. Сендер Құран арқылы біз енді біз әлем таң қалдыруға болады. Енді осындай өзің сияқты жігіт. Кеше ғана Атыраудан звондады, жаңағы қарындасы ауырыватыр екен, жаңағы ауруханада ешқандай диагноз қоя алмай жатыр дейді. Сізге хабарласты ма сол кісі? Жоқ, телефонға не болды, мен телефонды көтеруге мен тасайтын, бірақ WhatsApp-қа хабарласқан жоқ. Көбіз қанды. Енді қарау, біз осы арқылы қазақ әрқай өздерің сияқты азаматтар Құранның кілтін алу керек. Алла Тағала маған Құранның екі кілтін берген. Біреуі шипа, біреуі рахметі. Яғни мен Құран арқылы Алла Тағаладан соның екі ұрда бір жалғауда тұрамын да, біреуге шипа, біреуге рахметін жалғануға. Бұл Алланың берген маған жалақысы ғой енді. Алланың берген маған сол сыйы. Мен оны бірақ мен енді осындай кеудем көтеретін болсам, мен дейтін болсам, оны Алла Тағала сол заматында алып қоюы мүмкін да. Осылай болу керек. Біз көз келдік, оптика деген сол. Енді соны сен сияқты азаматтар меңгеретін болса, біз Құранның хикметін әлемге көрсете аламыз да. Мысалы, кез келген арабтағы неге осы Құран қатымалықыра дем салдырамыз. Араб таң қалады ғой өзгесі. Түркиядағы не болса дем салдыра аламыз. Соны неге осындай баспасөз мәдениетін неге тексермейді біздерді? Осындай 10 адамды, ана Құранды 10 адамды, 10 қариды алып отырғызып қойсын да, 10 адамды дайындасын. Соған енді оларға ата-бабасына қатым Құран оқып шығарсын. Олар айтсын, не өзгесі болды екен 10 адамды. Сол сияқты 10 адамды менің бір өзіме берсін. Сол сияқты оған тарихатшылардың бәрін жетті осын деген осында, ол енді ол адамдар, жоқ, неге осы қазақтың ішінен болмайтын, ғылым деген осы ғой, ғылым деген осының әр нәрсен қадырын тексеру ғой, ғылым деген осы өзімізде бақты қалыққа тарату ғой. Жақсы аға, енді деген уақытта қолып қалды, енді қортынды сөз ашып жүрсеңіз. Енді қортынды осы айнатқанда қалай бақытты боламыз деген осындай жағдаймен. Біз енді шәкәрім атамыз айтқан ғой, адамды біреуіміз біреуді бақытты қылғымыз келеді, біреуіміз өзіміз бақытты болғымыз келеді. Сол адам баласы осы қалай өмірді бақытты болады дегенде, біреу осы мына дүниемен байлықпен бақытты болғысы келеді. Біреулер мына дейді, мына біреу атақ дәрежемен шенмен бақыт, біреуді жаулап алып, бір елді жаулап алып, соларды біз қолдап отырсақ бақытты боламыз дейді. Осындай осындай бақытты, біреулер енді осындай енді түрлер біліммен бақытты боламыз дейді. Біреулер осы тақуалық жолда жүріп, біз сопы болып құ деп айқайлап жүретін болсақ, сонан бақытты боламыз, Құдай танып дейді. Бірақ осылардың бәрі адамды бақыт қылмайды деген. Бұның бәрі ақтың мінекей, бұл бақытты адам болу үшін ар деген білім керек дегенді. Ар білімі арқылы ғана адам бақыттылыққа жетеді. Сондықтан ар білімі деген ол Абай атамыз айтқанындай, мына жылы жүрек, таза жүрек, ыстық қайрат мінекей, сосын суық ақыл болу керек та мінекей. Осындай біз осы Абай атамыз бен Шәкәрім атамыздың қалдырған, ар жағында Яссауиден бергер әулиелерінің қалдырған осы сөздерін біз ұғына алсақ, соған амал қыла алсақ, сонда ғана бүкіл қазақ біз бақытты боламыз. Бір-бірімізді сол дәреже, біз қазіргі бүгінгі дәрежедеміз, біз енді ата-бабаларымыздың жеткен дәрежесінде, жете сана дәрежесінде бір-бірімізді түсінетін болсақ, сонда ғана біз өзіміздің бақытымыз деп табамыз. Бақытты болайық ағайындар. Әмин тапсырамыз.